Ал қарақтарым, мен сендерге бір ертек айтып берейін. Ертек тыңдаған жақсы көресіңдер ма? Ал балалар олай болса, менің ертегімнің аты бір үзім нан екен. Міне, бір үзім нан деп, нанның қадірі қандай болатынын мен сендерге айтып берейін. Сендер мұқият тыңдаңдар, ерте заманда бір бай мен кедей көрші болады. Сонау шалғайда байдың үйінің іші алтын күміске апталған, үйіне кірсең шыққысыз таң қаласың, әдемі әсемдеп тастаған. Ал кедейдің үйі ағаштан, қамыстан, әйтеуір қорақ құсатып соққан. Сода өмір сүреді. Көктем шыға кедей егінін егіп, арпасын, бидайын егіп, өзі адал көметімен еңбек етеді. Бір уақыт өте келе, екеуі бір-бірін көрмейтіндей, екеуі бір-біріне араз екен. Бір-бірін жақтырмайды екен кедей мен бай. Күндердің күнінде бір алапат көктемде су басады сол ауылды. Содан жаңағы бай бір құшақ алтынын алып, талдың басына шығып кетеді. Ал кедей болса бір көмеш нанын қойнына қысып, ол да талдың төбесіне шығып кетеді. Сол су тасқыны 10 күнге созылады. Содан күндер өте береді. Бір күні байдың қарны ашады. Сөйтіп кедейге айтады: "Әй кедей, мен саған бір уыс алтын берейін, маған бір үзім нан берші" дейді. Оған кедей келіспейді. Екінші күні бай әлсіреген: "Әй кедей, мынау алтынымның жартысын берейін, маған бір үзім нан берші" дейді. Кедей алған бетінен қайтпайды. Тағы да келіспейді. Нанды бермейді. Содан үшінші күні бай айтады: "Әй кедей, мынау бар алтынымды берейін саған, бір үзім нан берші" дейді. Кедей алған бетінен қайтпайды. Келіспейді. Бермей қояды. Содан басы айналып, бай суға құлап түседі. Сөйтіп бай сүйірді өліп кетеді. Содан 10 күннен кейін су тартылып, жердің бәрі құрғап, жай бірақат өмір басталады. Кедейді құшағындағы бір көмеш наны құтқарып алып қалады. Сөйтіп кедей түсіп талдың басынан аман қалады. Міне балалар, біздің қазақта осындай сөз тараған, міне, алтын күміс тас екен, арпа бидай ас екен деген сөздің мағынасы, міне балалар, осындай ерен шыққан екен оқиғадан. Көрдіңдер ме балалар? Алтын күміс деген ол сенің жаныңды құтқармады. Бір үзім нан алапат қатты жел соққан кезде, көрдіңдер ме? Кедейдің қойнына тыққан бір көмеш наны құтқарып алып қалды. Міне нанның қадірін балалар біліңдер. Нанның қадірі өте жоғары, нанды қадірлеңдер. Жерде жатса баспаңдар. Міне, ертегі ұнады ма? Міне.